Так, сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Сіздерге енді мен келесі көрсететін жұмысым бұл hand animation'да жазылған видеоны қалай жылдамдығын арттыруға болады. Ол үшін сіз жасалған дүниеңіз, яғни өзіңіздің жасаған дүниеңізді қай жерде тұрады, рабочий столда ма, загрузкаде ме, немесе арнайы бір папкаде тұрса, сол жерден барып алып келесіз. Сол жерден барып алып келесіз де, мысалы, сол жерден алып келесіз. Сол жерден алып келіп, мысалы, бірінші дорожкаға қоясыз. Енді қараңыз, бірінші дорожкаде оның ұзақтығы өте үлкен болып тұр. Яғни ол тым жай жазады деген сөз. Тым жай жазылып жатыр. Енді осыны мышканың оң жағын баса отырып, скорость клипіні біз 100-де тұр екен, біз бұны барамыз да, мысалы, 200 қылайық. 200 қылған кезде, енді ұзақтығын қараңыз міне. Енді басынан бастап қояйық. Тез жазылып жатыр. Өте тез. Енді бұдан да тез жазылу үшін скорость клипіні біз мысалы 250 қылайық. Міне, өте тез жазылып жатыр. Уақыт алмайды. Тездетіп, секундтарда жазып жатыр мына жерде мысалы. Или сіз мысалы өзіңіз сөйлеп отырып, сөйлеуіңізге қарай ұзақтығын келтіруге болады. Мысалы 150, 180, 220 деген сияқты. Мысалы қарасақ, мынау бір 21 секундта жазылып болды. Осылай етіп, яғни скорость клипті сіз өзіңіз регулировка жасауға болады. Мысалы 300-ге апаруға, 190 мысалы, 180 дегенге қойып көрейік. 180-ге қойсақ, мысалы міне. Осылай жазылады. Бірінші дорожкаға қоясыз. Сіздерге көп рахмет, сау болыңыздар.